Батыс Қазақстан облысында жергілікті биліктің салғырттығынан сумен жабдықтау жүйесіне 52 елді мекен енгізілмей қалған. Салдарынан 37 мың тұрғын ауызсуды субсидиялау мүмкіндігінен қағылған. Мәселен, Теректі ауданының бірқатар ауылында тұтынушылар судың текше метріне 90 теңгенің орнына 643 теңге төлеген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті тиісті олқылықты анықтады. Қазір облыс әкімдігі 3 мыңнан астам тұрғыны бар 5 елді мекендегі су құбырын реестрге қосыпты. Өзге ауылдар бойынша тиісті жұмыс атқарылуда. Тексеріс кезінде мемлекетке 108 миллион теңге залал келген әшкерленді. Яғни тұрғындар суды қымбатқа сатып алған, ал тиісті қаржы Қазсушар, Теректі су секілді кәсіпорындардың қалтасында қалған. Яғни квазимемлекеттік кәсіпорындар елді мекендерге берілген ауыз су көлемін мемлекеттік ұйымдармен және коммерциялық бағытта қолданылған ауыз судың көлемі шегерілмеген. Қазіргі уақытта аталған сомалардың өтеу бойынша шаралар қабылданды және бұл ауыз су тарифтеріне жағымды әсер етеді.